Бил алаш қайраткері ақын Мағжан Жұмабаевтың дүниеге келгеніне 130 жыл. Осыған орай оның туған жерінде бірнеше күннен бері түрлі кездесулер, ғылыми практикалық конференциялар, поэзия кештері ұйымдастырылып жатыр. Ал бүгін Петропавлда Тұранның тұғырлы тұлғасы атты халықаралық ақындар айтысы ұйымдастырылды. Оған 5 мемлекеттің өкілдері қатысып жатыр. Яғни Қазақстаннан бөлек Қытай Халық Республикасынан, Қырғыз Республикасы, Өзбекстан және Моңғолия елдерінен ақындар келді. Сөз бәйгесі 2 күнге жалғасады. Финалдық кезең ертең ақынның туған ауылы Сарытомар ауылында өтеді. Оза шапқан айтыскерге ұйымдастырушылар темір тұлпар мінгізеді. Мағжанның енді өткен өмірі, 50 жыл жалпы өлеңнің өртелгені, жұрттың жүрекке жаттағаны, жүрек жырларының жүректе сақталғаны, енді бұл Мағжанның үлкен тақырып. Абай ақылдың ақыны, Мағжан ақынның ақыны дейді, Мағжан сезімнің ақыны. Мағжан енді телегей теңіз үлкен тақырып. Қай жағынан алса да Мағжан бүгінгі күнмен байланыстырып, ұштастырып отырып, ақындар бұл жақсы айтып жасайды деп есептейміз.